ал алматы облыстық полиция департаментін басқарған серік күдебаев қаңтар оқиғасынан кейін өз еркімен қызметінен босатылып ішкі органдарынан кеткен бұл туралы ішкі істер министрлігі хабарлады дегенмен қазір генералдың қайда және некені және не істеп жүргені белгісіз естеріңізге сала кетейік бұған дейін бас прокуратура алматы жамбыл және қызлорда облыстарындағы полиция департаменті басшыларының үстінен жаппай тәртіпсіздік кезінде полиция ғимаратын тастап кету фактілері бойынша тергеу жүргізіліп жатқанын хабарлаған әрі осы органдардың сол кездегі кей басшылары күдікті ретінде танылғанын айтқан болатын